Қазір елімізде не көп ажырасу процесі көп, және кәмелетке толмағандар арасында да түрлі қақтығыс туындайтын болды. Осыған байланысты Шымкенттегі Жас Отан жастар қанаты Нұр Отан партиясында іс-шара ұйымдастырып, ұрпақты дұрыс жолға салатын әңгімелер айтылды. Шымкент қаласының кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының төрағасы заң аясындағы тірліктерді талдап беріп, құлақ қағыс айтты. Кездесу барысында кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған аудан аралық сот төрағасы Дәурен Сайханов балалардың құқықтарын қорғау мәселелерін үш бағытта қарастырды. Атап айтқанда, азаматтық істер мен әкімшілік істерге қарағанда қазіргі таңда қылмыстық істер жастар арасында көп белең алған екен. Жиында соттардың қызмет атқару барысы, жастарды тәрбиеге тарту, отбасын құру, ажырасу, бала асырап алу және оның салдары, тиімді және тиімсіз тұстары тілге тиек болды. Біздің кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған соттардың өздерін қалай қызмет атқарады, жастарды қалай тәрбиелеуге тарту керек екенін көбінесе сол өзіміздің жұмысымыз туралы айта кеттік. Сонымен қатар қазіргі республикамызда жүріп жатқан отбасылық соттың құру жобасы бағдарлама деген жүріп жатыр. Сол бағдарламаны халыққа, елге жеткізу басты мәселесі болды. Ол басты мәселесі негізі отбасылық соттың құру қажеттілігі бар ма жоқ па деген әңгімені көтерген болатынбыз осы бүгін кездесуде. Осы жылдың аяғына шейін созылған болатын ол жоба. Енді ол жобаға осы жылдың басынан бастап Шымкент қалалық сотының кәмелетке толмағандар соты қосылған болатын. Еріктілер кейде өз еркіне салынып, оңды солды құқықты бұзады екен. Мектеп қабырғасындағы оқушылардың бұл әрекеті көпшілікті ойландыратын ақ мәселе. Бесіктен белі шықпай жатып қылмысқа бару үлкен проблема. Басқосуда осы жағдайды талқылап, қылмыстық істің статистикасын азайтуға барынша атсалысатыны айтылды. Жастарды қолдауға тұрғын үй беру, отбасын құру, ең маңыздысы жастардың құқығын қорғау туралы мемлекет тарапынан бағдарлама жасалды. Ендеше заң талаптарын тыңдаңыз. Жастардың қылмысын алдын алу бойынша, қаламызда қылмыс санын азайту бойынша, оған жеткізбеуге, жастарды еңбек сүйгіштікке, отан сүйгіштікке тәрбиелеу мақсатында кәмелетке толмаған жастардың сотының төрағасы Дәурен Сұқанұлымен кездесу ұйымдастырдық. Өзіміздің арамызда еріктілердің арасында меморандумға қол қойдық. Құдай қаласа, жастармен, еріктілермен переходной возраст дейді ғой жастардың. Сол мектептегі құқық бұзушы жастармен жұмыс атқарамыз, жастармен қосылып. Жиын соңында Нұр Отан партиясы ғимаратында Шымкент қаласының кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының төрағасы Дәурен Түсіпханұлы мен Жас Отан жастар қанаты Шымкент қалалық филиалының төрағасы Арман Найманбайұлы ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Алдағы уақытта бірлесе жұмыс жасай отырып, жүйелі түрде ауқымды жұмыстар нәтижесін күтеміз. Аида Сандыбай, Жансерік Боранбаев, Айға қоғамдық телеарнасы.